Шекспирдің әлем театрларында ең көп қойылатын трагедияларының бірі Отеллоның Мұхтар Әуезов театр сахнасындағы 3-ші қойылымы. Бұдан бұрын 1939 және 1964 жылы шыққан. Ер жүрек әскербасы Бекзат нәсілді Мавр Отелло венециялық жап-жас сұлу Дездемонаға үйленіп, арманына жетеді. Бірақ көп ұзамай көмекшісі Яганың ол сізге адал емес деген алдау арбауына түскен ол неке түні Дездемонаны өлтіреді де, алданғанын білген соң аһ ұрып, өзіне өзі қол жұмсайды. Әу бастан ақ үйлесімі аз бұл неке. Бұл Шекспирдің әлем театрларында ең көп қойылатын трагедияларының бірі Отеллоның Мұхтар Әуезов театр сахнасындағы 3-ші қойылым.